Кентау қаласында демеушілердің көмегімен оттегі станциясы салынды. Бекболат Бекежанов жерлестеріне оны қолданысқа берді. Кентау қаласының әкімі Дәурен Махажанов орталық аурухананың ауласына қойылған оттегі құятын орында арнайы болып, жаны жомарт азаматқа алғысын жеткізді. Елге келген COVID-19 індеті айтарлықтай қиындықтар тудырды. Оны жеңу үшін бастапқыда науқастарға оттегі жетіспеушілігі қатты қажет болды. Сол себепті бұл оттегі станциясының салынуы көңілге жылу ұялатады. Қауіп келген жағдайда аты жаман індеттің алдын алуға оттегі беретін орынның бар болғаны үлкен көмек болмақ. Біздің демеушіміз Кентаудың тұрғыны Бекболат Бекеновтың басшысымен жасалынған оттегі станциясы іске қосылып, тәулігіне 240 баллонға дейін медициналық газ шығарып, бүкіл Кентау халқына жеткілікті қамтамасыз ете аламыз. Және де бүгінгі күнде Кентау орталық ауруханасында созылмалы бүйрек жетіспеушілігімен емделетін гемодиализ орталығы ашылды. Айта кетерлігі, Кентау қалалық ауруханасында қазіргі таңда COVID-19 және вирусты пневмония індетіне шалдыққан науқастар жоқ. Инфекциялық стационар науқастарды қабылдауға дайын. Індеттің келесі толқынына дайындық барысы да пысықталып, оған арнайы жоспарда түзілген. Сондай-ақ ауруханада коронавирусты инфекция мен вирусты пневмонияны емдеуге дәрі-дәрмек қоры 2 айға толықтырылған. Бұл халық үшін қызмет, біз үшін қызмет. Мен 78-ге келдім. Мен өмірге өткім жоқ, бірақ арманым, 10 немерім бар. Солар үшін өмір сұрғым келеді айналайында. Оттегі станциясын құруға 60 миллион теңге жұмсалған. Жалпы қуаттылығы тәулігіне 250 оттегі балонын толтыра алады. Оттегілік нүктелер аурухананың 150 нүктесіне жеткізіледі. Осылайша демеушілік танытқан кентаулық азаматқа ел алғысы шексіз. Маржан Жұрабай, Рауан Тастанбеков, жаңалықтар. Жастар ресурстық орталығында ішкі саясат және жастар істері жөніндегі басқармасының ұйымдастыруымен жоғарғы оқу орындары жанындағы пікірсайыс клубтарымен жолдастық кездесу өтті. Онда белсенді жастар өз ойларын ортаға салды. Жастар арасындағы өткен бұл іс-шара тек екі адамның өзара пікірсайысын ғана тамашалаумен өткен жоқ. Білімді, сөзінде жалыны бар белсенді жастар пікірсайыстың мәдениетін түсіндіріп, көпшілік алдында жасқанбай ойын ашық айтуға үйретті. Өз ойын ашық жеткізе алудың өзі үлкен өнер екенін айтады белсенді жастар. Жастар ресурсы орталығының мамандарына осындай мүмкіншіліктерді беріп жатқандығына пікірсайысшылардың атынан және де пікірсайыс ол қазіргі қоғамда қалай десем болады, жастардың өсуіне, жастардың айтып жатамыз ғой, теңгенің екі ұшы болады. Дәл сол секілді кез келген бір тақырыптың, кез келген бір мәселенің екі жағы болады. Ал пікірсайысшылар сол нәрсені көре алатын адамдар. Айта кетейік, жарысқа 40-қа жуық пікірсайысшылар қатысты. Қатысушылар мұндай жарыстар алдағы уақытта да жалғасын тапса деген ниетте. Себебі мұндай игі жобалардың жеткіншектерге берері мол екенін айтады. Бұл жерге келіп отырған себебім жаңағы ұйымдастырушылар өте қызықты әрі пайдалы іс-шара ұйымдастырып жатыр. Яғни карантиндік режимге қарамай біздегі жас буындарымыздың бірінші-екінші курс студенттерімізге арнап жаңа пікірсайыстың түсіндірме жұмыстары көрсетілім ойындары болып жатыр. Бұл келе жатқан ұрпақтарға, пікірсайысшыларға өте керекті дүние. Мәселенің мән жайын ұғынып, сыни ойлай алатын жігерлі жастар тұрғанда елдің көркейетін анық. Олай деуімізге бүгінгі еңбекқор білімді жастар дәлел. Өркен Мұрзабек, Әли Мәлік, Гүлмаржан Молдадыұлы, жаңалықтар.